Бүгін «Арна» бастауыш бірлестігінің 22-26 қараша аралығында өткізіліп жатқан апталық іс шараларының басталуымен құттықтаймын. Әрине, білім мектеп табалдырығынан басталады. Осы білімнің есігін ашатын кілті бастауыштан басталатынын барлығымыз білеміз. Осы оқу бастауыш әріпті үйретіп, оқуға, жазуға үйрететін бұл бастауыш. Сіздерге барлықтарыңызға алдағы өткізілетін апталық іс шараларға және ашық сабақтардың жоғары деңгейде өтуіне барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Ұстаздықты сүйіп, қалап таңдаса, өнегесін жас ұрпаққа арнаса, нағыз ұстаз міне осы дер едім, қиыны мен қызығына қанбаса дегендей, барлықтарыңызға осы оқытып, тәрбие беріп жатқан шәкірттеріңіздің сүйікті ұстазы атанып, құрмет пен абыройына бөленіп жүре берулеріңізге тілектеспін. Мереке құтты болсын!